Сәлем, достар! Достар, сәлем. Мә, бізде қараңдар, не бар? Аянаттың әкесі осындай көп заттар әкеліпті. Қазір көреміз, иә, бірге. Мынаны қара, мынау не? Вау, слайм! Елназарға жабысып жатыр. Елназарға не берсек екен? Давай Елназарға осыны бере тұрайықшы. Елназар, мә, жүгір, әкеңе бар. Ашып береді саған. Так. Уау, саған күшті лапки әкеліпті. Қара, мынаны қара. Мә, саған. Ашып көреміз, иә? Мә, күшті екен. Уау, еще тағы да біреу әкеліпті. Қара. Мә, мынаны қараңдар. Күшті екен. Ә, достар, қараңдар, қандай күшті лапки бізде. Мынаның ортасын басса, жанады ма? Уау, күшті. Мынаны да көрейікші. Не бар екен бұда? Бұл жанбайды екен, иә? Мә, саған. Қазір біз ашып көрсетеміз Аянат екеуміз, иә, Аянат? Аянаттың шашы мешать етіп жатыр. Тағы не бар екен? Мә, саған күшті слайм әкеліп саған, иә? Вау! Тағы да бір слайм бар. Мынаның ішінде не ол мынау? Мә, саған. Кім әкелді саған? Мынау не мынау? Мә, саған, қараңдар. Тағы да бір слайм. И тағы бір слайм әкелген. Тағы не бар, көрейік. Так, мына ішінде не ол? Мына конструктор. Конструктор. И тағы да бір конструктор. Вау! Мына қазір барлығын ашып көрсетемін, ішінде не бар. Мына Аянат шыдамай ашып жатыр. Ішінде не бар екенін көре. Мына конструктор майда екен. Мына құрастырамыз, иә? Мына құрастырамыз, сол кезде көрсетеміз. Алданың ішінде тағы да қандай конструктор бар? Ашып көрші, Аянат. Ая, ашып көр, иә? Мәссаған, мынау қандай күшті. Мына біреу несін алып тастау керек еді. Кәні, қазір құрастырып көрсетеміз, иә? Не бар екен көрсетеміз. Уа, бұл да күшті екен. Мынаның аты не еді? Ұмытып қалдым. Жоқ, мына ішінде тұрған. Ішінде тұрғанның аты бар соның. И шариктер. Осындай жүрек-жүрек шариктер әкеліпті. Мына лапкиді давай ашып көрейік. Вау, еще воздушный пластилиндер. Мәссаған. Мына лапкиді ашып көрейік, давай. Лапкиді ашып көріп жатыр қазір. Қандай екенін көрейік, иә? Елназар да жағаласып жатыр. Давай Аянат өзі ашып көрсін. Давай аш, ішінде не бар екен көрейік. Мәссаған! Уа, күшті. Мына қараңдар. Мына лапкилерін, мына біреу домалақтарын жабыстырып қойшы. Тағы қайсы тағы бар еді ғой жаңа? Аянат. Жабыстыр. Жабыстыр, кел. Мынаған жабыстырсай. Мәссаған. Мынау не, Аянат? Мынау не? Лапки. Лапки. Мынандай лапкиді көрдіңдер ма сендер? Күшті екен. Бұл бізде бірінші лапки. Бұның екіншісі қайда міне? А, міне. Мынаны да ашып көру керек. Осы мет жанатын или мынау мет жанатын? Ту, сен шашың жинау керек еді, Аянат. Мына слаймды ашып көрейік, иә, қазір. Аянат, мына лапкилеріңді бүйтіп-бүйтіп әдемілеп қояйық та. Сосын мына слаймды қазір ашып көреміз, иә? Мынау конструктор. Конструкторды қалай құрастырады екен? Мына слаймды ашып көрейік, Аянат. Иә? Ашып көрші, ішінде қандай екен, көрейік. О. Мәссаған. Мәссаған, мына слайм күшті екен, иә? Ана ойыншыққа жеткенше ашып тастайық бәрін. Түс. Түсірме. Давай. Аянат мына слаймды ашып көріп жатыр. Ішінде қазір қандай ойыншық шығады екен, көреміз. Иә, Аянат? Кім әперді саған слаймды? Әке әпе. Әкесі әперіпті слаймды. Әпе сәйде. Иә, бізде көп слайм бар қазір, бәрін ашып көреміз, иә? Мынандай слайм бар еще. Еще мынандай слайм бар. Жаңа тағы да бір слайм бар еді ғой. Тағы бір слаймды ашып тастадыңдар ма? Мына слаймды ашып көріп жатырмық біз. Мәссаған. Ва, күшті болып жатыр, иә, Аянат? Ішінен қандай ойыншық шығып жатыр, көрейікші кәні. Вау! Мынау не? Пират па, мынау не? Мынау не? В общем, бір ойыншық, міне. Осы жабыстырып қоямыз қазір. А, ішіндегісін бірінші бәрін алып таста. Бәрін салып алайық осы жерге. Сосын үстіне ойыншықты жабыстырамыз, иә? Аянат барлығын ашып жатыр. Аянаттың арманы ғой осы слайм деген. Бәрін ашып бір-біріне жабыстыру. Лапкидің екіншісін ашамыз ба? Лапкидің екіншісін ашып көрейік. Мынасын, мына лапкиді қараңдар, қандай күшті, әдемі екен. Лапки. Болды ма, Аянат? Бәрі слайм бәрін жабыстырып тастадың ба? Ва, мына слаймды қараңдар, достар, қандай күшті. Сары цвет екен өзі. Айт, айт, аят. Молодец, Аянат. Аянат бәрін ашып салды. Бізде бұл бірінші слайм, иә? Бұның ішінен мынандай ойыншық шықты. Ойыншық па, не, білмеймін не екен. Атын да білмейміз не екен, оны бүйтіп жабыстырып қоямыз. Так, оны былай қойып қоямыз. Енді біз Мына лапкиді ашамыз. Мына лапкиді ашып көреміз. Мынандай сап-сары, мынандай ойыншықтары бар екен. Так, әкесі Так, ашып, ашылмай жатыр. Әкесі ашып беріп жатыр мына слаймды Аянатқа тағы біреуін. Мә, қызым, шығара ғой. Шығар, қолыңа ұстап ал. Ва, бұл лапки жанады екен, қараңдар, достар. Мынау да негізі жанады, иә? Жанады. Қараңдар, тағы біреу, тағы біреу. Жанып жатыр ма? Сәйде. Уа, күшті. Қараңдар. Ма. Ма. В общем, жандыра алмадық. Мына жерге былай-былай жабыстырып қояйық. Мәссаған, күшті. Ой, мында біреу қалып кетті ғой. Тағы біреуін бүйтіп жабыстырып қояйық. Мынау бізде екінші лапки, жабыспайды екен. Мынау біріншісі, мынау екінші лапки екен. Келе ғой. Иә. Аңға. Енді бізде қазір мында тағы да бір слайм бар. Осы слаймды ашып көреміз. Қараңдар, достар, күшті. Аянат ашайын деп жатыр, шыдамай. Давай, аш, көрейік, ішінде не бар екен. Уа! Аянат бәрін шашты. Қазір жинап аламыз бәрін. Елназар, кел. Акось, бері кел. Мәссаған, мынау қандай? Көрсетші, көрейін да менде. Аянат. Вау, бізде мынау екінші слайм, иә? Екінші слайм. Давай ашып көр. Аянат, ішінде не бар екен көрейік. Мәссаған. Так, бұны, бұл вообще, мынау жаңа мынау қатты болған, мынау жұмсақ екен. Бұны былай бөлек жинайық, араластырып тастамайық. Алдында Аянат слаймын бір-біріне араластырып тастаған. Қазір араластырмаймыз. Уа, ішінде мынандай ойыншық шықты ма? Мынаның аты не еді? Мен ұмытып қалдым ше. Мәссаған, достар, қараңдар, қандай ойыншық шықты, күшті. Мынаның атын білсеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Біз біле алмай жатырмыз қандай екенін атын. Оны Аянат мына давай до конца бәрін шығар. Слаймның бәрін осы жерге қояйық. Мына шариктердің барлығы бізде шашылып кетті. Барлық слаймға араласып кететін болды. Бірінші салып ал, сосын мына ойыншықты үстіне қоямыз. Жарай ма? Иә? Елназар да жағаласып бір жұмыс істеп жүр әйтеуір. Мына қалған түспей жатыр ма? Мына түсіріп берші әкесі. О, әне түсті. Жабыстыр енді бәрін. Мәссаған. Мына слайм да күшті екен, иә? Ал Аянат оның үстіне шариктерін жабыстырды. Оның үстіне мына ойыншықты қоямыз. Бұл негізі осының ойыншығы еді. Күшті ма, достар? Елназар, кел. Күшті, иә? Мына лапкиларымызды қараңдар. Мынандай лапкиміз бар. Еще екеу бар бізде, иә? Екеу. И бізде тағы да бір слайм бар. Лапки, лапки. Ол бізде мынандай слайм. Енді сары слайм. Мына екеуін жинап тастайық, сосын алдаған ашайық, иә, Аянат? Тұра тұр, иә? Достар, біз үшінші слаймды ашайын деп жатырмық. Иә, Аянат? Үшінші слаймды ашып көр, ішінде не бар екенін көрсетейік. Вау! Бізде мынау үшінші слайм. Мынаны қараңдар, достар, қандай әдемі, иә, күшті жылтырлап тұр. Вау, мынау да күшті екен. Бірақ бұны давай араластырмай, мына жерге салайық, иә? Иә? Әке, түсіріп беремін, Аянат. Әке. Мына өзім түсіремін дейді. Жарайды, өзі түсірсін. Біздің лапкиларымызды көрдіңдер ма? Давай бәрін сал, көрсетейік, үшінші слаймды да көрсетейік. Иә? Сосын бізде мынандай воздушный пластилиндер бар. Иісі. Кәні? Уа, мына иісі күшті екен, иә? Мәссаған. Күшті ма иісі? Иә. Давай үшінші слайм мына жерге жинайын деп жатырмық. Мына бізде шариктердің бәрі түгел жаңа шашылып кетті ғой. Күшті. Күшті, иә? Давай түсір бол үшінші слаймды. Үшінші слаймды түсір, көрейік қандай екен. Былай түсір енді, былай түсіріп көрсет енді. А, еще бізде, достар, мынандай тағы да бір затымыз бар, доставкамен алған. Ол Аянатқа, қазір оны да ашып көрсетемін, ішінде не бар екен, иә? Иә. Давай, Аянат, аш, давай, көрейік бол. Ішінде не бар екен көрейік. Аянат слаймды түсіре алмайды. Уа, мына қараңдар, созылып бәрі шықты. Мәссаған. Мына слайм күшті ме екен? Мә, мынау ұстағанға да кәдімгідей күшті екен. Мынау еще былжырап тұр ма? Мынау кәдімгідей былжырап тұр. Мынау кішкене қаттылау. Мына слайм да қатты негізі, мынау ғана жұмсақ, күшті қолға ұстаған кезде. Күшті болады, иә? Мынаны қараңдар, достар. Мынау бізде үшінші слайм. И мынау біздің лапкиларымыз, слаймның ортасында шомылып қалды ғой. Алда конструкторлар ма? Қазір оны асықпай құрастырамыз, оны бөлек көрсетеміз, иә, өйткені оған көп уақыт кетеді. Мына біздің слаймдарымыз осымен бітті. Слаймның барлығын көрсеттік сіздерге. Енді бізде қазір мынау айтқан подаркамызды қазір ашып көрсетеміз, ішінде не бар екен. Әкесі, ашып көрсетейік та Аянатқа. Мынау біздің доставкамен алдырған подаркамыз, потому что ертең Аянатта бізде 8 мартқа утренник болады. Соған бізде би билейміз. Аянат «Көбелек» деген би билейді. Соған біз осындай көбелектің қанатын алдырдық. Бұны Аянатқа көйлекпен кигізіп көрсету керек еді, иә? Қалай болатын, иә? Солай көреміз Былай бе? Кигізе берейік, сосын көйлекпен көрсетеміз, иә. Мейлі онда, сосын тағы да көйлекпен түскен. Уа, көрсетші, әкесі, кәні, бәріне көрсетші, көрсін. Мә саған, қандай әдемі, иә? Мына көбелектің қанатын, Аянат, давай, киіп көр. Кел. Ертең осыны киіп билейсің ғой сен. Мыналар ашылмай ма екен, мынандай жерлері? А, ашылмайды екен ғой. Мә саған, күшті екен, иә? Қолыңды сал. Қолын сал. Аха, Аянат бізде көбелек болды, иә? Мә саған, бұның ободогы бар еді ғой. Ше, арт қарашы, кәні, көрсетейін. Арт қара. Вау, күшті екен, қараңдар, достар, күшті. Ал, давай, теріс болып қалмады ма ободогы? Жоқ. Давай. Аянат бізде көбелек болды, әдемі көбелек. А, еще палочкасы бар ма осындай? Мә Айналшы, Аянат. саған. Уа, қандай күшті! Көрдіңдер ме, достар? Осымен біздің бүгінгі видеомыз аяқталды. Сау болыңдар!